Мемлекеттік гранттан үміттілер үшін ұбыты басталды. Бұл білім сынағын биыл 15 мыңнан аса жетісулық мектеп бітіруші тапсырады. Еліміз бойынша тестілеу маусымның соңына дейін жалғасады. ұбыты елімізде жаңа форматпен өткізіліп жатқанына екінші жыл. Биыл ел бойынша 130 мыңнан астам талапкер өтініш берген. Білім сынағының ақылы түрін олар қаңтар-ақпан айында тапсырған. Ендігі екі мүмкіндік тегін оқу үшін беріліп отыр. Ол мамыр-маусым аралығында жүргізіледі. Енді айта кететін жағдай, осы аралықта әрбір түлек ұлттық бірыңғай тестілеуді 2 рет өткізе алады. Яғни оның ішінде ең жоғарғы балымен 2 рет ұбыт өткізеді, соның ішінде ең жоғарғы балымен жаңағы білім беру грантының конкурсына қатыса алады. Жетісулық түлектер үшін Алматы облысында 4 тестілеу пункті әзірленген. Олар Талдықорған, Есік, Жаркент қалалары мен Шамалған ауылында. Талапкер уақытын өзіне ыңғайлы орынды өзі таңдайды. Тек қойылар бір талап, тестілеу кезінде ортақ ережені сақтауы шарт. Ол дегеніміз, тыйым салынған заттарды қолдануға рұқсат жоқ. Тестілеудің жалпы уақыты 4 сағат. Енді айта кететін жағдай, былтырдан бері ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізетін кезде әрбір мектеп түлегі өзі жеке кабинет арқылы тіркеліп, электронды түрде тіркеліп, жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізетін күнін, уақытын және қай жерде өткізетін өзі таңдайды. Биыл білім сынағында өзгеріс жоқ. Пәндердің саны өзгеріссіз қалған. 3 міндетті және 2 таңдау бойынша тапсырмаларының саны 120, Қазақстан тарихынан 15, математикалық сауаттылықтан 15, оқу сауаттылығынан 20, 2 бейіндік пәннен 35 сұрақтан құрастырылған. Ең жоғарғы ұпай саны 140. Бұл білімгерлер қаладағы номер 1 Абай атындағы мектеп гимназиясының түлектері. Санаулы күннен кейін алтын ұялармен қоштаспақ. Дәл бүгінгі күндері көңілдері бір мұңайып, бір қуанып жүрген анық. Бала шақтан болашаққа қадам басса, ендігісін алдағы білім сынағы алаңдатады. Бұл оқу жылында 77 бала мектеп бітіреді, екеуі алтын белгіден үмітті. Биылғы ұбытыға мемлекеттік грант бойынша 59 оқушы өз өтініштерін берді. Мектеп бойынша ұбытыға дайындық 10-шы сыныптан басталады. Біздің мектепте істейтін мұғалімдер де өте тәжірибелері мол. Сондықтан қосымша сабақтармен сабақ үстінде сондай дайындықтар жүргізеді. Алдағы сынақта алтын белгіге үміткер төмен балл алса, мектеп басшылығы жауапқа тартылады. Бұл туралы еліміздің бас мұғалімі жариялаған болатын. Қайта тапсыру, яғни академиялық адалдық принципі тестілеу орталығының бақылауында болады, деді Асқат Аймағамбетов. Камшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған.